Алмас Қожадан 200 мың теңге салымдар кеп түсіп жатыр ағайын мына. Еркек келе беріңдер мына. Бәрекелді мына Мадияр Шабандоздың ұстады мінекей ағайын. Жоғарғы мәре кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Мейрамбек палуанды білесіздер ағайын. Икрамбай атаның немересі Мейрамбек палуанның баласы Мадияр Шабандоз тастады ағайын мына. Бәрекелді. Не аламыз? Еңкей. Бәрекелді жоғарғы мәреге кереметтей сәйгүліктердің егесі белгілі кәсіпкер іскер азамат Пердебай атаның немересі Сейсантай көкеміздің баласы легендарный Ерғали палуанның інісі Сафарғали мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Мадияр Шабандоз тастады мінекей ағайын. Бәрекелді. Әдемілеп бас енді мына. Сүндеттің тұлпары Ерасыл баламыздың баптауындағы сәйгүлік мына ағайын. Сырлы Келес ауданы Бірлік елді мекені. Бәрекелді мына. Айдар көкеміздің баласы Қалған Сыр елді мекені Самат Шабандоз тастады ағайын. Жаңа көкпарды бер алдырамыз. Жаңа Осман палуан ораза келе жатыр ағайын. Мәреге туралы, мәреге туралы мықты бола бер мына. Бірлік елді мекені Сырлы Келес ауданы Мұсақ Сақалдың баласы Айтулы Атбегі Сүндет мырзаның Айтулы Биболғы есімді атыменен Ерасылдың баптауындағы сәйгүлік жоғарғы мәреге Айнабек Шабандоз тастады мінекей ағайын. Еңкей, еңкей жоғарғы мәреге Бірлік елді мекені Сырлы Келес ауданы кереметтей сәйгүліктердің егесі Мұса көкеміздің баласы Сүндет мырзаның Айтулы Биболғы есімді атыменен Ерасылдың баптауындағы сәйгүлік жоғарғы мәреге Оразалы палуан ағамыздың баласы Айнабек Шабандоз тастады ағайын. Тоқта, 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 атқұлат жігіттер, шаппа енді, шаппа. Шаппайсың, тоқта, болмайды, таста. Көкпар жерге таста. Көкпарды жерге таста, шабылмайды, атқұлады деп жатыр ағайын. Шаппа, еңке ма? Тоқта, шаппа, шаппа, ат тұрсын. Көкпар жерге таста. Рахмет. Бәрекелді мына. Ерболат бауырымыздан мына. Ерболат Төлегенов. Ойка есімді атыменен баруын болайын деген баланың бетін қақпа, белін бу деп жатсақ ағайын, Сәкен Шабандоз төменгі мәреге тастады ағайын. Бәрекелді. Сәбит ағамыздың баласы Сәкен Шабандоз тастады. Атыменен Қалижан қажының баптауындағы сәйгүлік баруын Бекқажы атаның немересі Шынболат Шабандоз тастады ағайын. Мына төменгі мәре, жоғарғы мәреге кімнің аты ма? Жолмаған. Күнеден мың бәлеге жолықсаң да сонда да күдер үзбе бір Алладан деген ағайын. Бәрекелді жоғарғы мәреге кереметтей сәйгүліктердің егесі Қуаныш мырзаның Золотой көк есімді атыменен Гафан ағамыздың көкпар мектебінің түлегі Гафан ағамыздың немересі Шахмырза көкеміздің баласы Дәука Шабандоз тастады ағайын. Мына жоғарғы мәре, төменгі мәреге жоғарғы мәре Көбей көкеміздің баласы Серік Шабандоз тастады мінекей ағайын. Ай бәрекелді. Мына төменгі мәреге Шын Тұмар Төребектің баптауындағы сәйгүлік Бердіқұл қажы атаның тұлпары. Бұл айттым оны, үш рет айттым Төребек. Айтулы Тұмардың бел баласы, Оразалы көкеміздің қол баласы, аттың аты Шын Тұмар, Оразалы көкеміздің баласы. Дүние қуат сермесін, берейін бата асына, амандық берсін басыңа. Өзеніндей жорғалар жақсылық етсін қасыңа. Бар келдер тасыма, жоқ келдер жасыма. Көре алмаған дұшпанның жауапсыз жолынан. Көтердің ау білекті, ақтардың түгел тілекті. Мынау тұрған ұлдарың батырдан болсын жілікті. Той, той алсаңыз қалың. Алла деген ары болмас, Алланың жолы тар болмас. Алла деген пәнделер ақыретте қор болмас деген ағайын. Сенім артқан артында рух тиеді, әрқайсысын қазақтың үміттері. Тақымдарың ешқашан босанбасын. Алашының айбынды жігіттері. Байды да бай демеңіз, оған да ырза жетпейді. Кедейді кедей демеңіз, ол да олай өтпейді. Сабыр ет, бауырым, сабыр ет, бәрін де Алла реттейді. Сараң адам ақша деп қайғырады, жомарт адам міскінді тойдырады. Біреуден алған нәрсең емес сенің біреуге берген нәрсең бай қылады деген ағайын. Менің атымнан Ереке. Менің атымнан. Бол, бол, қол бейдаман, бәрекелді. Кереметтей сәйгүліктердің егесі Сенбай ағамыздың миллион торы есімді атыменен Жоғарғы мәреге тойшы көкеміздің баласы Жаушықұм елді мекені Нұржан шабандоз тастады мінекей ағайын. Аттың аты Миллион торы. Төменгі мәре Сүткент елді мекені Қазыналы қария Беген ақсақалдың олигарх есімді аты менен Тәңір палуан көкеміздің баласы Алтынбек шабандоз мінекей тастады мінекей ағайын. Мықты болып бер айда жалауға турала, жалауға турала. Мінекей төменгі мәреге кереметтей сәйгүліктердің егесі Бақытжан мырзаның аты менен Баруын Өскенбек ақсақалдың баласы Бекболат шабандоз тастады ағайын. Шәуілдір Отырар ауданы Маяқұм елді мекені Серікбай көкеміздің баласы Бота шабандоз тастады ағайын. Мараттың аты ма? Бәрекелді, Марат. Кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Егемберді ақсақалдың аты менен Марат, Мұрат бауырларымыздың баптауындағы сәйгүлік. Жоғарғы мәреге Серікбай көкеміздің баласы Бота шабандоз тастады ағайын. Төменгі мәре Төменгі мәреге кереметтей сәйгүліктердің егесі Алатаудың Бөктер Алматы қаласынан келген. Жоғарғы мәреге Ербол Бөкенбай. Бөкенбай көкеміздің атыменен аттың аты Дуда Ерболдың баптауындағы сәйгүлік Баруын Гафан ағамыздың немересі Асыл шабандоз тастады ағайын. Мен бір бата берейін, әуелі Алла оңдасын, барысты өзі қолдасын, көрген қызын берейін, тойдан тойға ұлассын, отәулеттің басына еш жамандық болмасын, үйде дүние болсаң да, періштелер болсын жолдасын, тату-тату тіршілік елімізге орнасын, болашақты алаңсыз тырысқан ең жолдасын, әр азамат осыған үлес қосуды ойласын, бір тілектес адамбыз, періштелер аумин деп, бір Алла өзі қолдасын. Амин. Алла. Рахмет, міне жоғарғы мәреге Беген ақсақалдың аты ма? Жоғарғы мәре Қазыналы қария Сүткент елді мекені Беген ақсақалдың атыменен Икрамбай атаның немересі Мадияр шабандоз тастады ағайын. Төменгі мәре Шағалалы Шардар ауданының құрметті азаматы Полатбек ағамыздың Пуля есімді атыменен Досқолдың баптауындағы сәйгүлік Баруын марқұм Бекзат бауырымыздың баласы Ғани шабандоз тастады ағайын. Көкпарды апара берсек, Қалижаннан шыққан тұлпар Мұзаппар көкеміздің баласы Қалыбай шабандоз тастады мінекей ағайын. Баруын бере беріңіздер міне келді Қалыбайжан. Жібер керемет әнге ағайын. Әнінде ескісі бар, есері бар, тыңдағанда құлақты тесері бар деген ағайын. Абай 200 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр ағайын. Ерте келе беріңдер мына. Бәрекелді, міне Мадияр шабандоздың тақымында кел. Қамшы қатып мына. Айт, бәрекелді мына. Көкпар ауызады жігіттер, көкпар ауызады мына. Олжастың аты ма мына? Бері әкеле берсең де болады енді, бері әкеле берсең де болады мына. Қабылан көке, абайла, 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 ей! Бағдәулет, қамшы береді дегенге сөйтіп бере берем адам. Белім бу деген ағайын мына, жас палуан, жас пері. Ай, бәрекелді, бәрекелді. Таста мына, бәрекелді. Бәрекелді, жоғарғы мәреге, бәрекелді мына, жоғарғы мәреге кереметтей сәйгүліктердің егесі, ардақты ел ағасы Баймаш қажы ағамыздың аты менен. Аттың аты Жұлдыз Қара, Әбдіразақ атаның немересі, Ескендір палуанның баласы, болайын деген баланың бетін қақпап белін буде жатсақ ағайын. Рамазан шабандоз тастады ағайын. Жоғарғы мәреге Шардар ауылының тұрғыны Бекболат шабандоз берай дей бер, жалауға турала, жалауға турала, ақыры жақындап келе жатыр жігіттер мына. Осыдан кейін бір екі жалаума қалады мына. Еркін шабандоз тастады ағайын мына. Бәрекелді, 100 доллар Амантай мына. 100-ден жүйрік, мыңнан тұлпар, бағыменен бабы қатар жанған шабандоз ал алып келеді Алла қаласа мына ағайын. Ақындарымыз тілден көп болсын. Рахмет, нәке, сырттасың, сырттасың. Нәке міне тойдан тоқты, нәке міне. Сыртта мықты бола бер. Төребек шабандоз мықты бола бер. Бәрекелді міне. Есеп, еңкей! Еңкей! Болмайды. Көкпарды алдырсай болмаса, көкпарды бері алдыр. Айдос, көкпар ауыстырасайшы болмаса. Көкпар ауыстырады, болды, ат тұрсын болды. Болды. Бәрекелді, жоғарғы мәреге кереметтей сәйгүліктердің егесі Айтулы Атбегі Бердіқұл қажы ақсақалдың атыменен Оразалы көкте көкеміздің баптауындағы тұлпар Айтулы Тұмардың бел баласы, Оразалы көкеміздің қол баласы, аттың аты Шын Тұмар, баласы Төребек шабандоз тастады ағайын мына. Бір тай, бір өгіз салым ағайын. Бәрекелді. Айдос не болады? Ат тұрды ма? Болмайды, болмайды, бері алдыр көкпарды бол. Бері. Ат тұрсын да жәрдемдесіңдер, тұрмады ма не аты?